Assalomu alaykum. Hurmatli eski Avliyo Ata, hazirgi qasiyatli Taraz toprağının hurmatli turgundarı. Taraz toprağı Qazaq tarixında bizning maңдайımızga talay tarlandarды берген, әлі де беріп келеді. Sol Arslan Jürek azamattarımızdың бірі де бірегейі бүгінгі таңдағы ауылдың ағасы ақиқаттың жаршысы болып жүрген Абдулла Бақбергенов Мырза. Абдулла аға бір ауыз сөзге сиятын азамат емес әрине. Ол туралы зерттеулер жасалатын болса, Абдулла аға туралы бірер кітап жазуға болады. Әбекеңнің еңбектері бірер кітапқа жүк болатындығы даусыз. Ол кісінің Тараз халқына жасаған ерен еңбектерін, ерліктерін сол мекеннің тұрғындары бізден жақсы біледі. Дегенмен, ердің сегіз қырлы бір сырлығын бірдей байқау тек ерге тән ғана қасиет. Ал бұл күнде ондай ер танитын ерлер, тұлғалар жоқтың қасы. Бар болса да тым аз. Әне сол аздың бірі, саздың бірі Абдулла аға. Ол ақылкөй ата, ардақты әке, жанашыр, жар, ұлағатты ұстаз. Артқы буын інілерге, жетіліп келе жатқан жастарға үлгі, өнеге. Ескіден қалған соңғы тұяқ. Қарақылды қақ жарған ақиқаттың жаршысы, ұлтының жанашыры. Әбекеңді көрмеген, білмеген, танымаған бұл сөздерімізге сенбес. Сенбегенді сендіру біздің міндетімізде емес. Мен тек ол кісінің төңірегінде болғандығым және шынайы танығандығым үшін өз түйгенімді, түйсінгенімді айтпақшымын. Абдуллаға сонау 90 жылдары біздің Орал өңіріне орыс қазақтары, яғни қазақтар көз тігіп топырағымызды бөліп алу ниетінде болған кезде осынау оңтүстіктен топ топ азаматтар жинап, атойлап қазақтардың алдын тосқан азаматтардың бірі. Ол қазақ даласының батысы мен шығысын, оңтүстігі мен солтүстігін және оның қазақ деген қасиетті тұрғындарын тең санайтын азамат. Іштің қазағы, сырттың қазағы, демейтін қазақ. Бұған дәлел ретінде біз мынандай ситаттарды келтіре аламыз. Осыдан бірнеше жыл бұрын коммунистік Қытай жүйесінің зардабына шыдай алмай, ондағы қазақтарымыздың кейбіреулі тарихи отанына заңды түрде ауа көшуге мәжбүр болса, кейбіреулері шарасыз, заңсыз қашуға мәжбүр болған еді. Осол қашқан бейбақтардың бірі 1919 жылдары бұта паналаған торғайдай тозып жүріп елге келген Бағашар Мәлікұлы болатын. Бағашар Мәлікұлының ісі Жәркен сотында қаралды. Қуаныштан қайғысы мол бір күндер кешті бейбақ басынан. Заңсыз қашып келген себепті Қытай еліне қайтару мүмкіндігі күшті болған еді. Үмітінің үзіліп тұрған сәтінде Бағашардың бағына осы Абдулла ағаны адвокат ретінде шақырттық. Сонда Бағашардың Қытай еліне қайтарылуы керек деген пікір судьялар тарапынан басымырақ болды. Әбекең сөз кезегінде қазақтың жерінің кең, адамының аз екенін айта келіп, біз балшықтан адам илеп жасай алмай жүргенде сендер қолдарыңдағы қазақтың бір атпал азаматын Қытайға қайтарамыз деп отырсыңдар ғой. Бұларың қазақтың жеріне адамның сыймай тұрғандығынан ба,
Жок, алде сендердин Казактын кадырын билмей тургандыктарыңдан ба? Казиргі мына жагдайды көрүп отсуңдар. Эгер мына адам кайтарылса, соңунда турган мына калкта элге, отанга деген кандай сеним, кандай болашакка деген сеним калат. Казакка корган болмаган казак, Казакка отан болмаган Казакстан кимге отан, кимге ел болот? Сендер эртең осы азаматты кайтарып жиберип, Казактын бетине карайга калай карайсыңдар? Аралында калай жооп бересиңдер деп сондагы отурган элдин аузун жапкан болатын. Абекең бул гана эмес. Осындай бир нече байбакка араша болгон азамат. Абекеңнин осы тапкыр бир нече ауыз сөздөрү Багашардын багын ачты, отанда калды. Ол, ягъни Абдулла Бакбергенов казак айтатын күдүргө жүргүч күрөңдөй кысылтаяң жерде өзүнүн тапкырлыгы менен шешендиги менен жиги таанылатын. Осындай эсенин тагы бир мисалы Алматы облусу Уйгур ауданындагы Жаркент ауылында болду. Сондагы аргы беттен келген бир кандас баурумузду жолдо келе жаткан бир топ уйгур улутунун өкүлдөрү устап алып жазыксыз текпилеп соккуга чыкты. Соккуга чыгып гана коймой, аны белгисиз бир жерге таман жасырып тастаган экен. Жабырлануучу бир көзүнөн кат сокко алып көзү закымдалат. Бул иш жерлик орундагы иш караучулардын колунда болду. Бирок өкүнүчкө орай осы маселе өзүнүн дал шешимин таппады. Буну билген сол жердеги отурукчу тургундар жаңы ер азаматыбыздын туустары нааразылык билдирип, калык нааразылык билдирип жаппай толкууда болду. Осы кезде жана да осы жигитке адвокат ретинде азаматтар осы Абдулла Бакбергеновду чакырды. Себеби мындай жагдайды шеше тек гана осы Абекеңдин шешу колунан келетиндигин билди. Абекең сонау Тараздан Жаркентке бир тиын акы алмастан сол істі кайтадан барып козгап, бүтүн облустук деңгээлде көтөрүп, істин жетесине жеткизилмегендиги, акыйкат жолу менен шешилмегендигин айтып, далилдеп işte кайтадан көтөрүп, кайтадан карады жана сол маселени заңдык тургуда дурус жагына, акыйкат жагына шешти. Сонун менен бул акыйкат жолун толук түшүнгөн, көргөн ондагы казак калкы Абекеңе ыраазы болуп, рахмет айтып токтоду. Демек бул Абекеңдин көрөгөндүгү ол жердегі бір істі ғана шешуінен емес. Абекең сол жердегі ұлтаралық дүрдараздықтың туылуының алдын алды. Міне осының бәрі де оның тура биде туған жоқ, туғанды биде иман жоқ деген ұстанымды ұстанған шындық көзіне тура қарай алатын ер жүрек тұлға екендігін көрсетеді. Абдулла аға Бакбергенов ерлік жігер иесі ғана емес, адамгершілігі мол, қаншалық батыр болса соншалық жұмсақ, жібек мінезді, жүрегіне жігеріне қайрат сай, жетімге пана, жесірге жанашыр, жоққа сүйеу. Қысқасы,
Осының барлығын айтып отырудағы мақсатымыз Абдулла Бақбергенов. Алдағы уақытта Жамбыл облысы, Тараз қаласы нөмір бірінші сайлау округі бойынша депутаттыққа кандидат ретінде ұсынылып отырған бірден бір толымды азамат. Абдулла Бақберген халық жүгін көтеруге және оны ақтап шығуға дайын сенімді бірден бір тұлға деп санаймыз. Құрметті, қасиетті Тараз топырағының тұрғындары. Егер дәл осындай қазақ халқына жанашыр, шыншыл 21-ші ғасырдағы адам құқықтарының сақталуы керек заманында адамдардың әлемдік деңгейдегі әлем адамдарының барлығы бірдей деңгейде өмір сүруге хақысы бар, құқысы бар кездегі әсіресе мынау 21-ші ғасырда адамдардың адами қасиетке, адамгершілікке, соның ішінде біздің Қазақстан деген мемлекетіміздің, отанымыздың ұлағатты осындай ұлдарға Қазақтың ұлттық руханиятын, ұлттық мүдесін, ұлттық намысын, ұлттық тәртіп тәрбиесін ұлағаттай алатын, ұстана алатын осындай ұстаздарға зәру кезінде осындай сенімді азаматтарымызға жүктеріңізді сеніп тапсырсаңыздар, Қазақтағы қазақ айтатын нар жолында жүк қалмайды деген нағыз нар ата аңшылықты азамат осы кісі алып шығады деп сенсеңіздер, Абдулла аға Бақбергеновқа дауыс беріңіздер. Абдулла ағаның адамгершілігі, оның имандылығы, оның салқын қандылығы, оның инабаттылығы, ұлағаттылығы, көргенділігі, тәрбиесі, жалпы бітім болмысы қазақ ішіндегі қазіргі сирек кездесетін ағалардың, ақсақалдардың үлгі боларлық, ұлтқа үлгі боларлық азамат екендігін көрсетеді. Сондықтан осындай азаматтарымыздың еңбегінен, адалдығынан пайдаланып, алдағы күндері өздеріңіздің ауыр жүктеріңізді көтеретін сенімді азамат деп біз сенеміз. Құрметпен Алматы облысы Қарасай ауданы тұрғыны Әбілқайыр Төлеуханұлы.